Алматыда тұңғыш президент қорында 10-ші мерейтойлық республикалық әлеуметтік идеялар және жобалар жәрмеңкесі өтті. Менің елім, менің жеке жауапкершілігім байқауына биыл 200-ден астам жұмыс келіп түсті. Жәрмеңкеге еліміздің барлық өңірінен үкіметтік емес және қоғамдық ұйымдар қатысты. Жобалардың көпшілігі мүмкіндігі шектеулі адамдарға көрсетілетін әлеуметтік қызметтің қолжетімділігі мен сапасын арттыруға, халықтың экологиялық мәдениетін деңгейін көтеруге бағытталған. Жеңімпаздар 9 аталым бойынша анықталады. Тапсырылған жұмыстардың ішінен 35 жоба іріктеліп алынып, қаржыландырылатын болады. Байқаудың жүлде қоры шамамен 40 миллион теңге. Басты талап жобаның маңыздылығы, өзектілігі, әлеуметтік мәселелерді шешуде жаңа тәсілдері, инновациялық технологияларды пайдалану. Сонымен қатар жәрмеңке аясында коммерциялық емес ұйымдар жобаларымен таныстырып, шеберлік сабақтарын жүргізеді. Бұлардың жан-жақтылығын айтуға болады. Біріншіден мүмкіншілігі шектеулі жастарға бағытталған олардың әлеуметтену мәселесі, оның ішінде мына жастарды жұмыспен қамту мәселесінде жоба бар. Мемлекеттік тілді дәріптейтін жастардың арасында патриоттық сезімді кеңінен насихаттауға бағытталған нақты жобалардың көрінісі бар. Егер де осы жобалар қазір бүгінгі күнде беріліп тұрғандай жүзеге асатын болса, сөзсіз оның қоғамға деген, елге деген пайдасы көп болады.